Assalamu alaikum, kıymetli görmen. Suhbat bağdarlaması vaktinde bastaldı. Biz götürgen meseleler hakikat pen ras boldu. Şında da şındık kaşanda bärinen joğar deymiz. Bugün de zansız yelengen aktivtirde memleketke kaytaru barısı kalay bolat, kabıldanğan zan kalay jumıs istedi, onun tetikteri kanday. Şındıkты bükpey hakikatın aktarıp aytpakpız. Studiya qonağı parlament mäjlisinin deputatı Марат Башимов ағамыз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Осы заңды басқасында жүрсіз, білесіз. Өзіңіз заң саласында қызмет етіп келесіз. Енді бір кісідей білесіз ғой. Бұл заң жалпы қабылдануы, мәні мен мағынасы неде? Осыдан бастайықшы. Өте дұрыс, Руслан. Өйткені қараңызшы, бәрі біледі қазір. Дүние жүзінде бәрі біледі. Бәрі жерде айтылды. 162 кісі, иә? Бүкіл жарты халықтың байлығын алып кетті деген. Тарихта ешқандай болмаған екен ондай нәрсе. Қай жерде, қандай мемлекеттерде 1-5 миллиард турласын, 10 миллиард турласын, бірақ 160-200, кейде айтады 300 миллиард деген, ол тіпті қазіргі біздің кедей халқымызбен мынандай бір ұрлаған нәрсе сәйкес келмейтін нәрсе болады. Сөзге келмейтін сома ғой. Иә, президенттің өзіне айту керек, өзінің саясатында сондай болды ғой, әділеттік мемлекет дегенге. Мен үшін айтам, жеке басым, мен оған сенемін. Өйткені әділеттік деген ол конституцияның принципі. Теңдік, әділеттік, иә, конституцияның үстемділігі деген. Енді оны қайтарып алу керек қой. Халық оның барында күтіп отырды, қашан қайтарамыз деп. Президент сайланды, одан кейін тура жарлығы шықты. Заңды қабылдау керек, осындай осындай деп. Атағыда айтып кетейінші, мынау біз айтқан нәрсені кейде ойлайды, 162 кісі қайдан Қазақстанда білді деген. Ол бәрі шетелдің сарапшылары, тіпті үлкен-үлкен аудиторлық фирмалар, иә, одан бәрі транзакцияны біліп отыратын, кімнің қайда ақшаларын. Содар біріншіден дүние жүзіндегі содарда өздерінің авторитеттері бар ғой, иә, содар айтты. Өйткені ол тіпті бізге де шын айтса, не ұят қой, позор, иә, басқалар бір біліп отырғанда. Енді сол заңға кірісіп кетіп, заңды қабылданғанның өзі өте маңызды шара. Өйткені әділеттікке сәйкес келеді ғой, иә, қайтарған деген өз сөз қандай, қайтару керек оның бәріне, халыққа қайтару керек. Оның біз мұнай мемлекетіміз, ие мынандай байлығымыз бар, мынандай бар бар, бұрауарды оның арқасында байып кетті де, қалғандары бәрі де түксіз қалды. Енді анығын айтқанда халыққа тиесілі дүние ғой бәрі. Тиесілі дүние, бюджетке ақша керек қазір, көріп тұрсыздар, иә, бәр жағынан да. Енді қандай принциптер қабылданды онда? Мен өзім 30 жыл сабақ беремін міне, 30 жыл сабақ, иә, 30 жыл сабақ еуропалық құқық деген. Осы қалада бәрі біледі, еуропалық құқық деген бәр жерде, міне, Еуразиялық университеті, Казгюада да бәр жерде мен кіргізген ол сабақтарды көптерін, еуропалық құқық. Арасында конвенциялар бар. Еуропалық жемқорлықпен күресетін конвенция, еуропалық азаматтық салада, қылмыстық саласында. Бірақ бір институты бар мынандай жақсы. Ол институттың аты азаматтық конфискация деген. Мен соны ылғи айтатынмын. Бүкіл Еуропада ешкім бас тартырмайды. Ей, сен мынаны дәлелдемедің бе? Сен қайдан мынандай, сен өзіңе чиновник болып жүрсің, өзіңді мысалы айтып тұрмын, иә, сенде ақшаң бар, мынандай бар. Дәлелдемедің, бітті, тартып алады. Біз оған қазір келіп жатырмыз ғой, өйткені декларациямыз қазір бүкіл халықтық декларация болады. Сол жемқорлық ана конвенциядағы институтты бірінші орынға алып, осы неге кіргізгені өте маңызды. Өйткені бізде ана олигархтардың бәрі де Назарбаевтың кезінде біздің заңдардың бәрінде өздеріне жасап алған, оны мойындау керек. Заңды парламентке өздерінің депутаттарына енгізді, олар жылдан жылға заңдарды қабылдап, кешегі қазір біз келдік, мысалы депутаттар, иә, біз үш айдың ішінде мұның бәрін қайта қара алмаймыз. Ол уақыт керек оған. Ана заңдардың бәрінің ішінде қылмыстық кодекс бар, сонда недер әкімшілік кодекстерде мынандай не нәрсе бар да, қылмыстық ана құдалып отырғанның арасында мынандай срок исковой давности, мерзімі, уақыттың мерзімі бар. Уақыты кетіп қалса, сен оны соң жауапкершілікке де тарта алмайсың. Іс жабылады ғой, тоқтайды сонымен. Тоқтап қалады ол. А мынаның азаматтық конфискация дегенде де ол тоқтамайды ешқашан да. Дәлелдемедің, тартып алады. Дәлелде, мен өз көзіммен Германия, Францияда да бәр жерде болған солай. Ол әділетке сәйкес келеді. Бітті, қазір сен дәлелдемедің, бітті. Әртүрлі қылмыс істер жүре береді ол. Сен бірдемені мойнына одан басқа жасадың, иә, қылмыстық түрде таптың, оны ана мынау, иә, нәрселер болады. А мынау заңсыз деген нормативті актер жергілікті өкілеттер шығарды ма? Приватизацияға берді ме кей нәрселерді? Әртүрлі нәрселер жасады ма? Оның бәрі балықтар бәрі шығады қазір. Өйткені ондай актілер көп. Сол актілер ретінде олигархтар да өздерінің шарттарын жасап алып, иә, байып кеткендер. Ешқай мемлекеттерде жоқ. 15-20 жыл, 25 жылында миллиардер болып шыға келген. Марат аға, жалпы айту бар да, істеу бар, күштеу бар деген нәрсе бар қазақта. Жалпы енді айтыңызшы, олигархтар ақшаны қайтару керек деп жатырмыз. Жұмыс атқарылады, заң
барлыгы энди айтсак бар керемет. Расында энди жаңа Қазақстан деп жатабыз. Онда биз айтып берейікші, қалай қалай сұрақ қойын қазір. Осы жерде біз негізгі сұрақ туындайды. Қорқпайдыш, қайтара аламыз ба? Қайтара алсақ бізге қанша уақыт керек және қай бағытта жұмыс істеуіміз керек? Енді айта береміз ғой, енді жаңағы талай эфирлерде айтылып жатыр, мінберлерде айтылып жатыр, қайтару керек елге тиесілі, бұның бәрі жақсы сөз, жұртқа жағымды. Бірақ қайтару үшін не істеуіміз керек? Қай бағытта жұмысты күшейтуіміз керек және қай жағымыздан осалдық болып жатыр бізде? Отырсаң, өте дұрыс сұрақ сұрап отырсың, иә? Мен кейде ойлаймын, мына олигархтардың өкілеттері ме, сөйтіп әдейі айтып отырады. Мен халықаралық құқықтан 30 жыл сабақ беремін, еуропалық құқықтан. Бүкіл дүние жүзі қазір жемқорлықпен күреседі. Заңсыз шығарылған активтермен күреседі. Американың өзі, Ұлыбритания, бүкіл Еуропа, бәр жерде. Сен айтшы ана, жемқорлықпен тапты деп ақшаны тартып алады бәр жерде, қудалайды оны. Рас. Енді ол біріншіден, дұрыс қой, иә? Екіншіден біз сол институттардың халықаралық тәжірибесін алып алдық та, мен неге айтып отырмын позитивтік мына заңды? Халықаралық тәжірибе. Вот сіз отырсыз, міне, өкілеттік орган құрдық біз, иә? Өкілеттік органда сіз, ол айтады, міне, шетелдегі мысалы оппозицияның ақпараты бар. Басқалардың, сарапшылардың, институттардың ақпараты бар, иә? Бәрдерінің ақпараттары. Міне, мынаған келеді ол ақпараттардың бәрінде жинап отыр ол. Ол анализ жасайды оған. Бәрінде оларда өзінің бәрдер финансист, бухгалтерлер, өйткені мен заңгермін ғой. Аудит аналитиктер бәрін біліп отырып, бәрін қарап отырып, ол қарап отырады. Міне, менің ойымша мынау проблема бар мында да. Өйткені ол да азамат еуропалық конвенцияда бәрінде бар. Мынандай сомнение в разумной сомнение деген, иә? Өйткені мынау қайдан ақшаны таптың сен? Бітті. Ол өкілетті орган, енді прокуратураның органы болады ғой, иә? Сол жағынан. Ол қарап отырады да, артымен комиссия құрылып отыр. Неге комиссия құрылып отыр? Комиссия деген ішінде азаматтық қоғам да бар, өйткені бүкіл мынандай даму мемлекеттер соған тырмысады ғой. Ашық түрде болсын. Өйткені құқық органдары ғана араласқан кезде олар кейде тығып жібере ме, көрсетпей қоя ма деген бар. Мына комиссияның ішіне азаматтық қоғамнан депутаттар кіреді, мемлекеттік органдар кіреді, иә? И олар комиссияның ішінде айтып отырады, қалай олар тыныш отырады, өйткені бүкіл ақпараттар қарап отырады, қоғамгерлер, иә? Содан кейін анау бір реестр деген нәрсені шығарып, реестрге кіргізіп, сол реестр арқылы айтады, сен мынадан дәлелде, Еуропадағы секілді. Мысалы, олигархқа айтады, дәлелде. Дәлелдемесең, біз сот арқылы сенен оны үкіметке қайтарып аламыз дейді. Бітті. Айтшы маған процедура. Былай түсінікті ғой, түсінікті. Мынандай әділетті ғой, әділетті. Дәлелдей алмадың, мемлекетке қайтар. Сол үшін мынандай еуропалық тәжірибесі, халықаралық тәжірибесі менің ойымша ол пайдасына келеді. Әлі көп кісілер де білмейді ғой, бола ма бұл. Бірақ өзім жеке басым сенемін. Біріншіден айтып отырмын, бүкіл дүние жүзі күреседі. Олар көмектесу керек. Арнайы органдар, бүкіл арнайы органдар, иә, олардың нелері бар, қалай да әлгі пошаговый дейді, өздерінің жүретіндер нәрселер, иә? Сол үшін тағы да кейдер білмейді. Бір жылдай бастап мына құқық органдарда жемқорлықпен күресетінде, иә, басқаларында да өздерінің нелері бар, бөлімдері осындай салада олар жұмыс істеп отыр, бастап отыр, тәжірибесін деп отыр, иә? Соның кейін қорытынды айтып отырғанда позитивті көзқараспен қарау керек. Атыпты кейде естісең, түк жұмыс істемей қайтармайды ешкім, иә? Одан немене біреу келісіп алады. Кім келіседі сен бақылауда тұрсаң? Иә, мысалы, қоғамда тұрсаң, бәрі біліп отырса, ақпарат қазір күнде қарайсың. Мен теледидардың қарап отырамын да, YouTube-тан бүкіл бәрін нәрсені көрсетіп отырады, иә? А бізде жаңағы заң қабылдады, ұшақ қана күн заң қабылданғанына. А ол қазір 10 күннен кейін іске кіргеннен кейін, иә? Одан кейін анау аппараттары құрылады, жұмыстары басталады. Сонда сіз осында шақырып, бәрден күнде халыққа көрсетіп отырсаңыз, менің ойымша өте жақсы болады. Марат аға, бұл мәселе түсінікті. Енді заң қолданатын адамдардың тізімінде нақты кімдер бар? Айтып бере аласыз ба? Нақты тізімде мынандай тұлғалар болады деп. Объектілердің арасында, иә? Объектілердің арасында енді бітіп жазылған заңда бүкіл бәрде қатынастар бар билікке. Осы биліктің арқылы, иә, жауапкершілікті билік болып сол арқылы байып кеткендер, олардың туыстары, жолдастары, бәрдері, иә, содан кейін олигархтардың арасында бәрдері де, иә, соның бәрдері де объектке осына кіріп отыр. Ол тіпті оны қойып әртімен айтып отыру керек. Ана комиссия мен ана арнайы органдар қарап отырады, әртімен тағы да кім бар екен. Бірақ заңның өзінде бәрі нақты түрлі айтылған. Тіпті көп нәрсеге мынандай айтады ғой, аффилированный субъект дейді ғой, аффилирован деген байланысты субъекттер ғой. Сол байланысты бізде сондай болды ғой, көптері өзінің байлығын барады да өздерінің тіпті туыстарына жазбай. Ондай да практика болыпты, иә? Үлкен ақшаларын бар, тіпті басқа бір әйелдерге жазып жіберетін, нелерге жазып жіберетін, иә? Туыс емес деп. А қазір ондай жоқ, заңда тура жазылып тұр.
Yok, жоопкершиликке мындай нерсе болса, он чакыртып алат да айтат. Делилди, делдемесең сот аркылды. Биз кайтарып бересиң дейт. Менин оюмча эң жеңил, эң адилеттүү процедура болсо. Мен долгой лекция окуганда айтатым студенттерге. Эмне кылай чиновник жүгү? Өзүнүн Мерседес астында 100 миллион, 100 миң доллар, э? А өзү жалаксы канча? 100 миң теңге. Onda biz öz praktikten alsak, bitti jigitter. Sendirne dalil demesendir, sendir qaytarıp beru kerek sendir degen praktika ol durus adiletti praktika bukul Evropada. Marat aga, şındık aşık oy kaşanda. Bul mesele birazdan beri aytılıp jur negizi. Biraz eferlerde kötülüp jur, tağı qaytalayım. Özüñizde şındık jağındasız. Yani, tikeli eferdeymiz kazır. Harine bireude qaralaudan ayıptaudan aulaqpız, biraq degenmende dal kazır memlekettik kizmettegi biraz kisin eger dal osılay aktaratın bolsa, dal özüñiz aytıp otkan jağdayga kelip tireledi. Aylığın 100 000, 200 000, 500 000 bolu mümkün. Bırak bolsa da 700 000 alsan da sen 100 000 dolar'dan maşinasını minamaysın. Bu aqiqat, qayda bilsen de şındık. Yani bu jerde kümen tuat. Jaret, bu tüsünükte, bu keyin aytılar jatar. Endi osı zanga kümen keltiretin halk, qoğam joq emes, bar. Әлеуметтік желі болсын, басқа да жерде болсын, айтылады. Кімен болады? Себебі мынадай мәселе айтады, бұл жерде өзара келісім болады, комиссияның аузын жабады деген сияқты. Осыған не айтасыз? Шын айтса, ондай көп түрінде сондай бар нәрсе. Айтады, келісіп алады. Назарбаевтың өкілеттерімен келісіп алады. Әлі олар байлар, олардың әлі туыстарымен де жұмыс істейді. Иә, олардың енді талай жылдары дайындалған кісілер бар, бәрі де жұмыс істейді деген секілді. Бірақ өзім жеке басым айтамын, ешкімде сен келісе алмайсың. Заң деген Энди заңның үстемділігі заңды орындау керек қой. Азаңда бәрі жазылып тұрса, я бүкіл процедураң бәрі жазылып тұрса, сен қалай одан қашасың? Қаша алмайсың. Бізге бір ақ қана уақыт күтіру керек. Мен жеке басым ойлаймын, я бір 3-4 ай күтейік, 3-4 ай күтейік. Я осындай қандай қалай процедуралар кетеді. Өйткені ол жауап беру керек қой. Ана комиссияның өзінде қоғамгерлер отырса, ертең қоғамгерлерден сұраймыз, сендер не істеп отырсыңдар онда? Солай емес пе? Қоғамгерлерден. Ана бірақ сіздің сұрағыңызда бір нәтижесі бар. Парламент пен қоғамның бақылау күшейу керек. Өйткені олсыз қысқа мемлекеттерді түк болмайды. А мынандай келісі болғанға шығатын шығар одан деген. Ондай да проблема бар. Шығып баяғы, ей, бәке сәке, сен мағанда мынандай міне бір Европада бір процент саған лақтырып жіберейінші. Мысалы, е, 1 миллион лақтырып жіберейінші, тыныш аласың. Ондай да болуы мүмкін. Ол үшін құзыретті органдар мына комиссия мүшелерін де бақылау керек, е, бүкіл процедураны бақылау керек. Бірақ менің ойымша қоғамдық бақылаусыз болмайды ол. Қоғамның өзі міне нақты түрде бақылап отырмаса, иә, көп нәрсеге біз жете алмаймыз. Өйткені көп нәрселерді кейде онды бәрі білеміз, тықылық болады. Мына айтшы міне қарашы, Руслан, агент, жемқорлық агенттігі, иә, бір айдың ішінде Алматының Зайли Алатауын қопарып шықты. Енді қопарғанда жұмыс істеді, қатты түн көкіне өтініп жұмыс істеді. Бүкіл 5000 анау салынған нәрселерді 29000 кісі бәрін дәлелдеп алды. Қарашы, соның өзінде сенің қол жетпейді оған. Қара, соның өзінде ақырындап шектеу қойып отырады оған мында мемлекетте. Олар тауып алды, қопарып тастады. Міне, осындай нәрселерді президенттің бұйрығымен жұмыс істеді. Бүкіл бәрі де біледі, қазір Алматыда қандай нәрселер бұзушылық болған. Мен бұны теледидардан көрсетіп жүрдік қой, мен өз бағдарлама хабар 24-тен по закону дегенде тура сол процедура бәрін де көрсеткенбіз. Енді халық қоғамға көмектесу керек қой. Әкейде қоғамды өзі былай келеді де, мына жағынан кіріп былай кейін етіп қалып қалады. Марат аға, қоғам дұрыс қой, түсінікті ол. Қоғам енді халық, азаматтар, иә? Бәрі емес. Мен жеке басым түсіндім, жалпы түсіндім айтқаныңызды. Дегенмен қоғамға да шектеу жоқ емес қой. Қоғамға ашық айтылмайды кейбір мәселе. Осында мойындауымыз керек. Осындай тетік бәрі дұрыс болған кезде әлбетте қоғам қадағалағысы келеді, араласқысы келеді. Өйткені кейбір жағдайларға байланысты осындай мәселе туындайды. Енді аға, заңсыз активтерді қайтару жөніндегі уәкілетті орган нақты немен айналысады? Вот ол жағынан енді заңда тура жазылған, иә? Ол уәкілетті орган енді прокуратураның несінің қасында болады ғой. Ол тіпті арнайы орган, а бүкіл анализ жасайтын. Айтып тұрмын ғой, оған ақпарат келеді. Газеттерде жазады, интернетте жазады, мынадан жазады. А өзінің агентурасы бар, шетелдегі дедердің келеді. Иә, ол сонда анализ жасап, тескі уақытында өзінің арасында тіпті аналитиктер бәрі де бар, иә. Тез шығарым шығарады да айтады. Міне, активы подозрительные, сомнительное происхождение, мынадарға көңіл бөлу керек деп. Ана комиссияға деген құрылған комиссияға, иә, үкіметтің құрылады ғой комиссияға, қоғамгерлер бар ішінде соған жібереді. Міне мынаны реестрге кіргізейікші деген. Реестр деген бүкіл енді банк база данных қой, база данныхқа кіргізейік. Мынадар бір жылдың уақытында дәлелдей ме, дәлелдей алмай ма, дәлелдемесе біз оған сот арқылы тартып аламыз деген нәрсеге соған келеді. Бітті. Қысқа нұсқа бәріне түсінікті.
Сол үшін мен айтып отырғаным, осы процедураның бәрін жүргізіп отыратын қазір сол өкілетті орган. Өйткені база данықта сода, сот пен қарым-қатынастарда сода болады, профессионалдар, аналитиктер соң қоластында. Бірақ тағы да қайтара кетейін, біз оған да қарамай айтып тұрмын ғой, қоғам мен парламент осын бақылап отыру керек. Қоғам мен парламент өзінің жақсы жұмысын жасады, Руслан, оған сену керек. Күні бойы түні бойы жұмыс істеп, ана заңға үйлесім қосты. Тіпті даудар, талай даудар болды онда. Бірақ парламент мына заңды жақсы заң қабылдады. Жеке басым айтам, жақсы сарапшым ғой, халықаралық сарапшы. Жеке басым айтам, заң өте жақсы. Енді оны іске асырып орындатсақ, енді оны Қостанов мырзаға да айту керек, ол да өзі осыған көңіл бөліп отырды да, депутаттар да тура ішіндер қарандар ана мынау деп сол бүкіл партиялар бәрі кірісіп жақсы заң шығарды. Марат мырза, заң күш ол. Заңнан атып кете алмайсың. Артық бұл анық нәрсе. Енді ашық айтыңызшы, үрей бар ма бұл жерде? Жаңағы олигархтар дедік, анықтау мәселесінде, ішкен жегенін қайтару жөнінде, осы жұмысты толыққанды соңына шейін жеткізу тақырыбында, айналасында үрей бар ма? Бар. Бар үрей. Өйткені Руслан қараш, ана заң қараш, заң бар жерде өтті ғой. Ана жақтан өтеді, мына жақтан. Сонда бір талай кісі айтты. Талай олигархтың өкілеттері соған шыққан дейді содарға. Ана тіпті шығып нетпекші, ондай да процедура болып, процестер болыпты. Көрдіңіз ба? Айтып тұрмын, олигарх дегеннің күші бар одарда, ақша деген бар. Туыстар бар, биліктің қарым-қатынастары бар мүмкін. Сол үшін осы заң қабылданып тұр ғой, олигархтар жібермей, олигархтарды тіпті мынау қазір ол мына заң ұлттық қауіпсіздік мәселесі заңы. Тоқаев мырза тура айтты ғой. Өйткені мына заңды бірінші орында приоритет қойып тұрды. Партиялар бірінші орында приоритет. Өйткені мына заң халық күтіп отырған заң. Жемқорлықпен күресетін. Заңсыз активтерді табылған қайтаруға қайтаратын заң. Сол үшін жеке басым өте сенемін мен. Осы заңнан аға мен түртіп алған бір мәселе бар нақты. Белгілі бір бөлігін қайтарған кезде дейді. Ары қарайғы мәселесі қалай болады? Белгілі бір дегеннің өзі, енді айтқан жерден аулақ дейікші, ол пара емес қой десе де, енді мемлекеттен алған нәрсе ғой, белгілі бөлшегін қайтарған кезде деген сөз бар екен. Енді толық қайтармауға болады деген мәселе ма бұл? Неге бұл жазылған? Жоқ, олай өйтіп жазылмаған. Тұрып алған маған мен, өзім белгілі болған болады. Қара, сон, онда активтерді қайтарса, активтер белгілі, онда сұрақ тұрмайды ғой, міне. Мұнша активтер бар, мұнша активтерді дәлелдеді. Ол қайтару керек, бітті. Онда сұрақ жоқ, сен мұнан жартысын қалтырып аласың, жартысын қалтырып аласың. Мынандай аға, ерікті түрде қайтарылған кезде активтердің барлығын немесе бір бөлігін беруге болады дейді. Бір бөлігін деген. Қараңыз, соны айтып отырмын ғой. Активті белгіленді ғой, активті белгіленді қайтару керек. Әртімен шықты ма тағында, және өзіңіз айттыңыз қайта бөлігі активтер. Өйткені кедір айтады ғой, бір олигархта мысалы 1 миллиард жүр. Оны қазір 300 миллион дәлелдеп алды да, қайтар дейді. Ол қайтару керек. Міне, дәлелдедік комиссар қалай. Артымен шықты, тағы да 300 миллион, оны қайтару керек деген. Сол үшін онда заңда ондай сөз жоқ. Міне, жартысын қалтырамыз, анан қалтырамыз, келісеміз деген. Келісім бар, қайтаруға қанға. Ол тіпті қылмыстық нәрселеріне де қайтаруға болады деген. Өйткені қазір қылмыстық кодексінің өзінде сондай бар. Мысалы, қатарыншы, экономикалық қылмыскерлерге айып болсалады, бітті. Амында миллиардтаған ақшан қайтарып отырғанға, неге көзқарас өзгеріп, сен қайтарып бердің, әділетті түрде бердің, тыныш бердің деген секілді, оған жарайды, мен жеке басым ойлаймын, осындай бостандықты, бірақ ешкімді таза ақша болса, мынандай кісіні өлтірмей, қылмыстық іс жасамай деген секілді нәрселерде, ондай проблема Еуропада да жоқ. Сол үшін оған сенуге болады. Шын айтса, қорытынды айтқанда, Руслан, заңға сеніңдерші, заң жұмыс істесінші. Заң жұмыс істегеннен кейін біз өзімізді бас прокуратурында бақылап отырамыз, біз өзімізді өкілеттік органдарды бақылап отырамыз. Ана комиссияда кірген кісілердің де өздерінің сіздерді шақыртып, бәрімізді шақыртып ап сұраймыз. Бұқыл ақпараттар қалмайды, көресің. Жүгіріп жүреді арттарынан. Айтыңдаршы, қандай болды? Міне кеше мынаның келді ғой, мына кім туралы, мысалы фамилияларын айтуға да болады қазір. Сен арт жағынан міне олигархтардың. Олигархтардың арт жағынан, сіздер не істедіңіздер, қанша ақша қайтардыңыздар, сіздер неге бұлай шешім қабылдадыңыздар деген. Мен ойымша қазір осы заң қабылданғаннан кейін тағы да бізде қоғамдық бақылау деген заңда қазір бүкіл заңдар келе жатыр, бірін-бірінді қоғаммен байланысты. Сол үшін... Марат мырза, түсіндік, енді соңғы сауал, уақытымызда мәресіне жетіп қапты.
Жалпы осы процестің ашықтығы қалай болады? Ашық болу ма? Ашық болу керек. Сол үшін жасап жатырмыз бәрінде. Ашық болу керек, сену керек, ашық түрде өту керек. Комиссияның отырыстарында да соңғы шыққаннан кейін олардан да сұрау керек. Қандай сендер шешім шығарасыңдар? Ана мынаудың. Менің ойымша жеке басым осы процесс ашық болмаса, иә, жұмыс жүрмейді ол. Алғы бірдеме проблемалар шыға келеді. Сол үшін қоғамда оны парламентте бақылайды. Ол сол үшін бүкіл өзімізді бәріміз үлесіміз қосу керекпіз ғой деп ойлаймын мен. Қараш қазір ауылда интернеттің проблема жоқ қыз. Бәр жерде бәр сотовый телефон ұстап жүр. Бір секундтың ішінде бәр біліп отырады қандай нәрселері. Дұрыс қой. Қол жетімді. Сол үшін бақылауды нетіп, тағы да қорытынды. Енді халықтың бұл көріп отырғаны бөлекте үлес қосу бөлек қой. Бұл түсіндік аға. Енді бұйырса өзіңіз айтқандай уақыт керек дедіңіз. Бәрі уақыттың еншісінде. Сол өзіңіз айтқан уақыт өткенде өзіңізді бұйырса студияға қайта шақырайық. Өзіңіз нақты бәрін тапшырып айтып бересіз. Бүгін келгеніңізге рахмет. Демалыс уақытында уақытыңызды бөліп осындай шындықты айтқаныңызға арнау жұматтан рахмет айтамыз. Рахмет сізге. Сау. Қымбатты көрермен, осымен сұхбат бағдарламасы тәмам. Қашан да жағымды жаңалықпен эфирде қауышайық.